армысыздар. Каналға тіркеліп, лайк басып, әңгімені соңына дейін тыңдаңыздар. Әсия апа жастайынан 4 баламен жесір қалып, оларды ешкімнен кем етпей, елге сөз болмай өсіріп бағып қақты. Енді міне ұлдарының рахатын көрер кезде, тұңғыш ұлы Ғазиз үйленіп, қызды болатын шағында жол апатынан көз жұмып, келіні Мөлдір жесір қалды. Мөлдірдің жан күйзелісін Әсиядан артық ешкім түсіне қоймас сірә. Мөлдір жылағанда жұбаныш, құлағанда қуаныш болып, үнемі жанын таба алатын да Әсия еді. 4 ұлын жалғыз өсірсе де ұлдарының бәрі де ер мінезді өжет, арыстандай айбатты, қайратты, ештеңеден тайсалмайтын нағыз ер азаматтар. Әсіресе Ғазизін ерекше жақсы көріп, жүрегі елжіреп тұратын, артынан қалған жалғыз ізбасары қызы Лаураны көзінің қарашығындай қызғыштай қорғап, мәпелеп өсіріп бағуда. Мөлдірді келін емес, өз қызындай көріп, ешбір қалауына қарсы шықпай, әрбір шешіміне құрметпен қарап, түсінісіп отырған жөні бар. Мөлдір жолдасынан кейінгі қайын інісі Шерханмен бір сыныпта оқып өскендіктен әзілдері жарасып, ойнап күліп жүреді. Қойшы, көңілім жарым ғой, үйде отырса күйеуін жоқтап сары уайымға салынып ауру боп қалар деп Әсия келінін анда-мұнда қыдыртып тұрады. Араға жыл салып Шерханның сыныптастары үйленіп, қыздары ұзатылып, бірінің артынан бірі той жасап жатты. Шерхан, балам-ау, бүгін анау Қарашаштың ұлының тойы емес пе? Анашым, солай. Ендеше жеңгеңді де алып бар, бірге қайтыңдар. Аздап көңілі сергіп қайтсын. Міне, осылай үнемі келінін ешбір бас қосудан қалдырмай, Шерханмен бірге ілестіріп жіберетін. Келіні мұндай сәтте Лаураны кімге қалдырамын, оған кім бас-көз болады деп еш бас қатырған емес. Әсия немересін өз анасынан да жақсы көріп баптайтын, өзі жанынан алып жатушы еді. Мөлдір еш уайым қайғысыз, ештеңеден таршылық көрмей, 3 қайын інісінің тапқанынан жеп-ішіп киініп өмір сүріп жүрді. Уақыт өте келе етегі қысқарып, кеудесі ашылып, шашы жиналмай жүргені енесі Әсияға ұнамай бастады. Желпілдеп көшеден бері келмейді. Бірдеңе айтқысы келсе де әуелі баста өзім еркіне жіберіп, аяғына тұсау салмай еркінсітіп жібердім. Енді несіне ұрсамын деп үндемей тілін тістеп қалатын. Алғашында рұқсат сұрап, қана баратын жеріне барып жалғыз кетсе күн ұясына батпай тұрып үйіне оралатын жесір келін түн ортасына дейін қыдыруды әдетке айналдырған соң ене байғұс үндемей қала алмады. Қызым, сен енді жас емессің, мені дұрыс түсінші. Мен сенің қамыңды ойлап айтып отырмын. Бұлай жүргенің жөн емес. Сен жесір екеніңді ұмытпа. Егер ұлым тірі болса, іш киіммен жүрсең де үндемес едім. Бірақ сен қамқоршысынан, қорғаушысынан, арқа сүйер азаматынан айырылған бейбақ анасың. Саған сенген менен көшедегі ашкөз нәпсісін тежей алмайтын еркектерге сенбеймін. Сенің мына жүрісің қызыңның атын ластайды. Сондықтан да ұстамды бол, салиқалы, сабырлы бола біл. Міне, ұлымның арамыздан кеткеніне 3 жылдан асты. Еш жинайтын кезің жетті. Атаңнан айырылғанда, жесір қалғанымда 3 күннің өзінде 4 ұлым үшін еңсемді тіктеп, міне содан бері өмір атты қара қазанның сорпасына қайнап араласып келемін. Ұлдарым үшін отқа да түстім, суға да баттым. Аллаға шүкір, енді міне солардың рахатын көріп жүрмін. Сенің дәуренің келер. Апатай, мен артық кетсем кешірім сұраймын. Тым еркінсіп кеткен секілдімін. Әсия келіннің екі беті ұяттан қып-қызыл болып, көзін төмен қаратып отырғанын көріп, ұяттан безбегеніне қуанып қалды. Мөлдірдің аз да болса да жүрісі азайып, басына орамалы түспей ибалы келінге айнала бастады. Алайда Әсия орамалдың астына жасырынған арсыз келіннің істерінен бейхабар еді. Жақын әрі туыс болып келетін сыныптасы үйленіп үйіне кеш жасап, Шерхан мен Мөлдірді бірге барды. Абыр-сабыр кіріп-шығып жүрген адам көп. Туыс болған соң Мөлдір мен Шерхан қонақ болып отырмай, ары-бері шапқылап қызметте жүрді. Тек жастар ғана қалған соң Әсия немере қызы екеуін үйіне жеткізіп салуға Шерханға өтініш жасады. Ал Мөлдірге жинап жууға көмектес деп қалдырып кетті.
шерхан анасы мен қарындасының көлігімен үйіне жеткізіп қайта келсе, адамдардың көбі кетіп аза алыпты. Жеңгесі мөлдір көзіне көрінбеген соң әрі-бері іздей бастады. Кеш өткенде үйге жеңгесі Шерхан әлденені іздеп жүргендей байқады. «Қайным, не іздеп жүрсің? Мөлдір жеңгем көрінбейді ғой, алып кетуге келген еді. Ол әлдеқашан қайтып кеткен». «Қалайша, қайда кетті?» «Үйге қайтамын, сені алып кетеді деді ғой. Не болды, екеуің жасырынбақ ойнап жүрсіңдер ме? Жарайды онда, мен де қайтайын». Шерхан жеңгесінің бұл әзіліне күлімдеп жауап қайтарғанмен көңілі күпті. Жеңгесінің бұл әрекетін еш түсіне алмай есеңгіреп қалды. Көлігін өте баяу айдап жол-жөнекей жеңгесін іздеумен үйіне жетті. Жол бойы мүмкін үйге жеткен болар деп ойлаумен келді. Үйге кіріп, олардың жолына қарап ұйықтамай отырған анасын көріп абдырап қалды. «Ұлым, неге жалғыз қайттың? Жеңген қайда? Үйге келмеді ме?» «Әй балам, менен сұрағаның қалай сенің? Мен сені жеңгеңді алып келу үшін жіберген жоқпын ба?» Әсия шошып ұлынан қорқытып алмау үшін не деп жауап берерін білмей тұрғанда мөлдір де кіріп келді. «Апа, мен келдім. Алаңдамаңыз, аман-есенмін. Келін, сенің мұның не? Қайда жүрсің?» «Апа, бағана ана үйге әр нәрсені араластырып жеп асқазаным жаман бүріп ауырды. Жеген тамағым қорытылсын деп жаяу жүріп келдім. Егер сізді алаңдатсам, кешірім сұраймын. Түн ішінде жалғыз жүргенің не? Асқазаның ауырса дәрістен болар еді ғой». «Жалғыз емес, баламен бірге қайттым. Шерханнан 1 жас үлкен үйленген жігіттің араласатын досы еді. Әсия мен көрші тұратын үйдің баласы». «Жарайды онда, шаршаған боларсыңдар, жатып демалыңдар». Бағланның қызқұмарлығынан хабардар Шерхан ашулана жеңгесіне қарап тісін қайрап ашудан жарыла жаздады. Алайда анасына «Жеңгем мен қарындасыма қамқор боламын, ағамның орнын жоқтатпаймын, көз жастарының төгілуіне жол бермеймін» деп серт бергендіктен үнсіз жұдырығын жұмып қала берді. Мөлдірдің бұлай жоғалып кетуі мұнымен біте қойған жоқ. Үнемі бір себеп тауып сытылып шығып кетеді. Ел арасында ол жайлы түрлі пікірлер жайыла бастады. Шерхан мен екі бауыры Берік пен Әлихан жеңгесіне тіл тигізген жігіттердің бәрімен жағы жартысып шаршады. Түн ортасында мөлдір шырт ұйқыдан жатқан болатын. Кенет біреу аузын бүркеп, тұншығып дем жетпей өліп қала жаздады. Көзін ашса, тас төбесіне Шерхан тұр. «Тыныш, дыбысыңды шығарма, жеңге. Тынышталсаң ғана жіберемін». Мөлдір келіскендей білдіріп басын изеді. «Сенің бұның не? Не істеп тұрсың? Не болды, ұнамай қалды ма?» «Мен саған не істедім? Бері қара, мені жақсылап тыңдап ал. Мен сенің былықтарыңның бәрін білем. Анам үшін ғана саған төзіп жүрмін. Әр жігітпен бір аймаласқаныңды доғар. Әбден қарап еттің бізді. Ағамның әруағын сыйлап, саған тиіспей жүрмін. Әйтпесе бар ғой, әйел екеніңе қарамас едім. Ертеңнен бастап есіктен аттап шығар болсаң, ескертпе деме, аяғыңды сындырамын». Шерхан айтарын айтып бөлмеден шығып кетті. Мөлдір қайнысымен мұндай іс күтпегендіктен есеңгіріп сасып қалды. Таңертең көзі көгерген, беті ісіп, аузы басы жара-жара мөлдірді көрген Әсия шалқасынан құлай жаздады. Лаура болса анасын аяп жылап жіберді. «Кел, мына түрің не? Саған кім тиісті, не болды?» «Апа, менің жазығым не? Айтыңызшы, өтініш». Жесір балалы әйелдің қыдырып ойнап күлуіне құқығы жоқ па? Сонда мен не істеуім керек? Ешек не жемейді, ел не демейді деген сөз бар емес пе? Жұрт айтты деп мені осылай сабау керек пе еді? Кім сабады сені? Төре бала Шерхан. Әй қой, ол ондай бұл жасаймайды. Жеңге, есің дұрыс па? Мен саған бұлай жасаған жоқпын. Неге өтірік алдап тұрсың? Апатай, оған сенбеңіз. Келінжан, рас айтып тұрсың ба? Кәне шыныңды айт маған. Е апа. Әсия келіннің сөздеріне сенуге мәжбүр. Себебі бұғанға дейін де ұлының мөлдірге сес көрсеткенін байқаған болатын. Менің саған берген тәрбием осы ма? Оңбаған. Мені күйдіріп өлтірейін дедің бе? Қорғансызға қорған болудың орнына оны табалағаның не? Анашым мүлде олай емес. Ол өтірік айтып тұр. Жеңге, осы күнге дейін істеген ісіңнің бәрін көз жұмып үнсіз келдім. Бұлай өтірік бейшара адамның рөлін сомдауың тоқтат. Сенің кесіріңнен көшеде жүзімізді төмен қаратып жүретін болдық. Мен ештеңе істеген жоқпын. Оның бәрі де жала. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Жұрт солай десе, демек сені әр қуыста еркектермен аймаласқаныңды көрген болар.
апа, сіз де бұл өсек аяңнан хабардар емессіз бе? Қалайша үнсіз жүрсіз? Балам, осымен тоқтат, болды, үндеме. Жұрттың сөзіне еріп, ғазизімнің аманаты жалғыз ғана мұрасы, жалғыз тұяғын лауратайымды үйден қуып жіберуім керек пе еді? Әр түн сайын ұлым түсіме кіріп, апатайым менің, қарлығашыма қамқор болшы деп өтінеді. Ертең күні оның сұрағына не деп жауап берем? Жұрт не айтса да маған бәрібір. Ұқтың ба? Ендігі жерде жеңгеңе сес көрсеткенді көрсем аямаймын. Әсия ұлының жан күйзелісін жеңгесінің арсыз әрекеттеріне әрең төзіп жүргенін түсініп тұрса да, жұбатудың орнына жалғанға жұдырық болып келінін қорғап, ұлына жекіріп сөйлеп тастады. Әуелі басына келініне ақ батасын беріп еркіндікке жібергісі келген. Алайда ана жүрегі ұлының жалғыз ізбасары немере қызы Лаураны қимай келіннің өз үйіне еркіндікте ұстағысы келген еді. Бұл ойының жансақ екеніне талай көзі жетсе де, немере қызының болашағына алаңдап ешқайда жібергісі келмеді. Арсыз келіннің ісіне үнемі көз жұма қарады. Бәріне де үнсіз төзді. Анасының сөзінен асылмаған үш жігіт жеңгелерінің ісіне әрең шыдап жүрді. Кейде ашу үстінде дауыс көтеріп қалатын кездері де болды. Сол кезде қорқып тұрған Лаура менен анасының жаутаңдап тұрған көздеріне қарап ашуын тізгіндеп қалатын. Анашым, мына сұмдықтың шегі бола ма? Жаныма жақын қос бауырдың бәрімен араласудан қалдым. Бәріне күлкі болдым. Қайтейін балам? Ол Лаураны қару ретінде пайдаланып отыр. Үйден кетсе Лаураны да алып кетеді емес пе? Ғазизімнің жалғыз тұяғы аманатынан айырылып қалғым келмейді. Ол қызы да өзі секілді бұзып тынады. Жалынамын, құрбаның болайын. Мен үшін оған тиіспеші. Бір күні өзі ақылға келер. Ол ақылға келемін дегенше біз тірі өлікке айналатын шығармыз. Қой, олай деме. Жарайды. Бәрі де сіз менен қарындасым үшін. Шерхан анасына уәде беріп, жеңгесіне аузын ашып, артық сөз айтпауға келісті. Шерхан құрылыс бригадирі болып жұмыс атқаратын. Қол астында 5-6 жұмысшысы бар. Кешке қарай жұмысшылармен жаңа тапсырыс иесінің іргетасы қаланып, қабырғасын көтергелі үйін көруге барды. Қараңғы түсіп қалған қолдарына қол шамалып бітпеген үйді айналып көріп жүрді. Сол сәтте терезеден секіріп шығып, әлде бір еркектің қашып бара жатқанын байқады. Үй иесі мен Шерхан сол мезетте қашқан адам шыққан терезеге қарай жүгірді. Қолшамды жақыны сол еді. Жалаңаш асығып киініп жатқан әйел адамды бәрі де көрді. Үй иесі дереу Шерхан көрмесін деп оны шетке қарай сүйрей бастады. Жіберіңіз мені, маған көруге болмайтындай ол не көрініс соншама? Шерхан, қоя ғой інім, ашуға ерік берме. Шерхан бой бермей сытылып шығып, қолшамның жарығы мен жалаңаш денесін бүркеп отырған жеңгесін көрді. Көзбен көргеннің күйігі жаман дейді ғой. Қаншама сөз естісе де бұлай жігіттің жанын азаптамаған еді. Сол жерде жатқан ірі тастарды жеңгесіне қарай лақтыра бастады. Қарғыс атқыр, атаңа лағнет, не секілді жеңгенің. Алла тағала ағамның қай күнәсі үшін сені оған жар етті екен? Құрып кеткір хайуан, бәрімізді де өлтіріп тыңдың-ау. Қой бауырым, өзіңді ұста. Ондайларға сөзіңді зая етіп қайтесің? Иә бәсеке, қайтесіз? Әй жеңге, тезірек кетсеңші, әйтпесе өлтіріп қояды қазір. Мөлдір жартылай жалаңаш қаша жөнелді. Шерхан жер ұрып жылап қала берді. Жанындағылар жұбатып есін жиып кері қайтты. Жандыларын бөлініп мазаратқа ағасының қабірінің басына барды. Ағасының бетін көз жасымен суырып жайнайқайын айтып үйіне кіреге қайтты. Үйіне жақындаған сәтте бір топ адамның бірін-бірі жұлқылап қырық пышақ болып жатқанын байқады. Жандарына асыға жетіп барды. Жаңағы құрылысы бітпеген үйден қашып шыққан еркектің анасы, келіншегі, қарындас әпкелері келіп мөлдірді талап жеп жатыр екен. Ұятсыз біреудің отбасын ойрандаудан қорықпайсың ба? Лағнет атсын сені жексұрын, өзің ұятсыз. Қойныңдағы байыңа иелік ете алмасаң, мен кінәлімін бе? Келін, кешірім сұрай салшы. Өтінем, мен үшін кешірім сұрасаң нең кетеді? Сен де қыз өсіріп отырсың ғой, қызың үшін қорықпайсың ба? Шешесіне қарап қызын ал деген аталы сөз бар. Сендей шешеден туған қызды кім алады ертең? Өзі секілді әркімнің қойнында жатқызатын
шығарсың. Шерхан Лаураға сөз тигізіп жатқандықтан айқай-шудан анасының қиналып көз жасын төгіп тұрғанын көріп шыдап тұра алмады. Болды, жетер, дереу кетіңдер, кәне кетіңдер үйімнен, әйтпесе әйелі екендерін демеймін, күш көрсетуге мәжбүр етпеңдер. Шерхан балам, сені үнемі мақтап нағыз ер азамат деп жүрсем, үйіңдегі бір қаншық етке иелік ете алмағаның қалай сенің? Мына ауылда айранды үйіп отырған отбасының бәрін ойрандап бітті ғой. Егер бір әрекет қолданбасаңдар, сендерді мына ауылдан көшіріп жібереміз, жабылып жүріп. Ескертіп айтып тұрмын. Кәне кетіңдер. Егер осыдан сені күйеуімнің жанынан көрсем, тірідей өртеп жіберемін. Қолыңнан келсе қонышыңнан бас. Шегінге жап аузыңды. Жаппаймын. Мен сұлу болғаным үшін кінәлімін бе? Өзің ұсқынсыз наз-салақ болып түтін сасып жүрсең, күйеуің өзгеге қарамағанда қайтсын? Ұятсыз айтып тұрған қараш мынаны. Әйелдер бір-бірін түтіп жей бастады. Шерхан әрең ажыратып жеңгесін үйіне күштеп кіргізіп, өзгелердің келген жағына қайтарып жіберді. Ашудан жарылардай болып тұрған Шерхан жеңгесін айғайлап сыртқа шақырды. Ей қатын, сені жеңге деп айтуға арланамын. Шық мұнда. Балам, ашуыңды бас, ақымақтық жасама. Сен маған ант еткенсің. Егер көзімнің қарашығы Лауратайымнан көз жазып қалсам, сені кешірмеймін. Жетер енді. Одан да мені өлтіре салыңыз. Ант, уәде, түкіргенім бар. Балам, құлың болайын, олай жасама. Шығасың ба жоқ па? Өзім барсам қазір аямаймын. Мөлдір қайнысынан қорқып бөлмесін іштен кілттеп бір бұрышта бүрісіп отырды. Бойын билеген ашудың кесірінен ақыл-естен айырылған Шерхан жеңгесінің бөлмесінің есігін бұзып кірді де иттей шашынан сүйреп белдігімен сабап өлетін жағдайға дейін жеткізіп көлігінің ішіне лақтырып жіберді. Бұл көріністі кішкентай қыз Лауратай есіктің терезесінен сығалап тамашалап көз жасын көлетіп тұрды. Анасының есінен танып құлағанына да қарамай мөлдірді де өз әке-шешесінің есігінің алдына апарып тастап кетті. Үйіне қайта жолда елсіз аймаққа тоқтап, бар даусымен ақырып айғайлап жылап жер теуіп алды да үйіне оралды. Есік алдында күтіп отырған анасына қарамай өтіп бара жатты. Балам, мен саған не айттым? Сонда өз анаңды тыңдамайтын болғансың ба? Анашым, мені кешіріңіз, бірақ мен бұдан әрі төзе алмаймын. Мені бұлай сынамаңыз. Мен сені кешірмеймін, ешқашан кешірмеймін. Өз еркіңіз, өзіңіз білесіз. Шерхан бөлмесіне жетіп есікті ашқалы тұрғанда артынан біреу таяқпен аяғынан салып жіберді. Соққы аса қатты болмағандықтан кімнің ұрғанын бірден түсінгене қойды. Артына бұрылып қараса, Лаура таяқ ұстап тұр екен. Ұр мені, ұрсаңшы, қалағаныңша ұр. Сен жаман ағасың. Менің анам қайда? Оны неге ұрасың? Қуыршағым, сен әлі кішкентайсың. Сен қазір түсіне алмайсың. Ертең есейген соң түсінесің ғой мені. Анамды үйге қайтар. Оны қайда тастап келдің? Ол саған ана болуға лайық емес. Ол менің анам. Шерханмен қарындасы ұзақ уақыт алып барысып, ұзақ уақыт сөзге келді. Жеңгесінің бұндай жағдайға жеткізерін кім білген? Ағасының қайтыс болғаннан кейін жүрісін тоқтатпаған жеңгесінің азапты күндерін, азапты шақтарын еске алған кезде өзін еріксіз еш жерге қоя алмай Шерхан басын төмен салбыратып өтеді де кететін еді.